Бүгін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының чемпиондары Абай еліне қайта оралды. Оларды күтіп алуға туған-туыстары мен жақын достары жиналды. Бүгін Семей қаласының әуежайын көтеріңкі көңіл-күй домбыраның күмбірлігін үні толтырды. Оған себеп дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қарсыластарына дес бермей үздік болған спортшыларымыз. Туыстары мен жанкүйерлері жиналып жүлдегерлерге құрмет көрсетті. Олардың қатарында дүниежүзілік көшпенділер ойындарының екі дүркін чемпион атанған Зарина Сарипованың анасы бар. Өте қуаныштымыз. Жүрегіміз жарылды. Телевизордың алдында өліп отырдық бәріміз енді. Қызмада қызымыз жеңген кезде төбеміз көкке жетті. Бұл да бір айту қазақтың бір алтын медалін алды ғой деп осы есіміз шығып бүкіл көршілер поздравить етіп құттықтап бәрі. Сондай не де болдық. Қуанғанымыздан жыладық даже. Сондай нелер болды енді. Енді осындай Қазақстанымыздың туын желбіретіп жүребесің қызымыз. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қазақ күресінен облыстан бірден үш чемпион шықты. Олар Дидар Тұқышев, Зарина Сарипова және Роза Нысантайқызы. Ел қоржынына күмісті арқан тартыстан Қазақстан құрамасында болған Айгерім Жұманова салса, Ерзат Арғынов күраштан қола жүлдеге қол жеткізді. Сезім өте керемет, қуаныштымыз. Бәрі қазақ елі қуанып отыр ғой. Бәрі жақсы, настроение бәрі күшті. Ответственность дейді ғой, өте үлкен болды. Әмбе осы 5-ші дүниежүзілік көшпенділері ойыны осы Астанада болған өте үлкен дәрежеде өтті. 89 мемлекет келді. Спортшылар өте мықты, бәрі дайындалып келген. 4 кездесу өткіздім. Ешқайсы жеңіл болған жоқ. Өте қуаныштымын. Осы өзіміздің елімізде болып жатқан үлкен дүбірлі додада жеңімпаз атанғаныма қуаныштымын. Барлығын үмітін ақтадым деп ойлаймын. Өзіміздің елімізде болып жатқандықтан қолдау жақсы сезілді. Сол қасымда жақындарым болғаннан, осындай халқымыздың өзіміздің қолдау болғандықтан күш жігер берді. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойында мен арқан тарту спортына қатыстым. Екінші орынды елінді, күміс жүлдегер атандық. Бізде екі оқу жаттығу жиыны өтті. Біріншісі Өскемен қаласында, одан кейін Шушинск қаласында өтті. Тренерлерім, ағайларым, арқан тартыс федерациясына алғысымды білдіремін. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары өз мәресіне жетті. 44 алтын, 34 күміс, 37 қола көрсеткішімен еліміз бірінші орынға шығып, спортшылар ұлттық спорт түрлерінен әлдеқайда басымдылығын көрсете алды. Спортшыларымызға жаңа белестерді бағындыра берулеріне тілектеспіз. Сұлтан Жоламанов, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.